Сәлем, достар! Қызық блогер манты жейін деп жатыр. Сіздердің көңіл күйлеріңізді көтеру мақсатында бүгін аппетиттеріңіз болмай тұрса, менің видеомды қарап, осы мантыны жеп, аппетиттеріңізді ашып алыңыздар. Су майын жағамыз кішкене бетіне. 5 тал манты, 5 жұлдыз аспанда. Не үшін 5 тал манты? Сол үшін 5 тал манты жейін деп жатырмын. Так. Әрине бізде мандариновый сусын мантымен тема болады. Ал, кеттік. Уа, су май жағылған мантыға. Дәмді. Әрі болса, мандариновый сусымызды мантының артынан бір қылғытып ішіп жіберейік.